Ассалаумағалейкум. Бүгін бір керемет моншаға келдік. Кішігірім обзор жасайын деп. Мынау кіреберіс жері. Мына жақта отыратын зал, барлығы бар. И мына жақта чан қайнап тұр. Міне, ағаларымыз парға түсіп жатыр. Мынау жаздық. Қайнап тұр ғой, анау Алдар көсенің мультигінің несінде бар еді, ертегісінде. Ішіне салып қойып, жалмауыз кемпір қайнататын. Шаманизм ба бұл, қалай, Есбол аға? Осындай керемет монша, и ішінде қарасаңдар, чан бар ішінде. Енді былай қарай душ бар, әжетхана, мына жерде еще сухой пар бар. Андай жататын, демалатын бөлмесі бар, осындай караоке, бәрі бар. Ана жақта кісілер киініп жатыр, түсірмеймін. Жалпы осылай арасында бір демалу керек. Күшті. Есбол ағамыз шақырған бүгін, Алла разы болсын. Тамаша.